Қайырлы күн. Бүгін сіздермен ерекше дәмді күнжіт қосылған, мак қосылған балды чак-чактың рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны аяғына дейін көріңіздер. Маған тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар. Лайк қойып отырыңыздар, комментарий жазып отырыңыздар. Керекті ингредиенттердің барлығын описанияға жазып кететін боламын. Жұмыртқамызды жарып аламыз бірінші. Ұнға содан салып араластырып алдым. Жұмыртқаға ұнды салып отырып қамыр илейміз. Қамырымыз осындай жұмсақтықта болу керек. Қамырды пищевой пленкаға орап, бір 10 минутқа қойып қоямыз. Қамырымыз тыну үшін 10 минуттан кейін қайтадан басып, тағы да бір 5 минутқа қойып қоямыз. Сөйтсе қамырымыз жақсы тынатын болады жаю үшін. Қамырымыз 15 минут тұрды, жақсы тынды. Енді осы қамырды жұқа қылып жаю керек. Қамыр өте жұқа болып жайылған дұрыс. Жеген кезде қытырлап тұратын болады. Майға қуырған кезде де көлемі қатты үлкейіп кетпейтін болады. Егер де қамырларыңыз қалыңырақ болып қалса, жеген кезде қамыр сияқты болып тұратын болады, нан сияқты. Қуырған кезде де көлемі өте үлкен болып кетеді. Кескен кезде әдемі көрінбей қалатын болды. Сол себептен жұқа қылып жаю керек. Ұн салып отырып жайсаңыздар, өте жұқа жайылатын болады қамырларыңыз. Ұн салып отырып жайып отырыңыздар. Жайылған қамырымызды тура кескенде бөліп алдым. Енді осындай майдалап кесіп аламыз. Тура кеспенің қамырындай болады ғой. Кеспе сияқты кесіп алу керекпіз осылай. Қызып тұрған майға бір минуттан әр жағын қуырып аламыз. Қамырымыз өте жұқа болғандықтан тез-тез пісетін болады. Сироп жасаймыз қыздар. Суға қантты салып, үстіне бал салып қайнатамыз. Қайнаған кезде бір 6-7 минут қайнатамыз. Ішіндегі су тартылып кету керек. Сол кезде сиропымыз қоюланып, бал мен қант қана қою сироп болу керек. Қамырымызды шұңғыл ыдысқа салып, осылай шұңғылдау ыдысқа салған дұрыс. Сол кезде жақсы араласылатын болады. Қамырымыз үстіне мак, күнжіт, орех салдым. Ол өз қалауларыңызбен қандай салсаңыздар да болады, салмасаңыздар да болады. Біранда күнжіт, мак салсаңыздар өте дәмді болады. Сироп құйып, жақсылап араластырып, осындай жайпақтау ыдысқа салып, үстінен жақсылап басамыз. Сол кезде жақсы қататын болады. Кескен кезде де жақсы кесілетін болады.
чай-чайымды 3 сағат холодильникке салып алдым. Егер де ыдыстарыңыз холодильникке сыймайтын болса, міндетті түрде салқын жерде тұру керек. Видеом егер сіздерге ұнаса, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Сіздермен бірге болған Алима.